Dünyanın kerimetin sezinip, kalamının ğajayıptarın fotosuret arkayı köpşilikke ayna katesiz jetkizu de önerdiñ bir türü. Kızılorda qalasında osı önerdi janına serg etken kasipko jäne äwesqoy fotosuretçilerdiñ körmesi ötti. Oquşlar sayabağında ötken şarağa äsiresi jastar jağı äwestik tanıtıp jaña bastamağa belsene qatıstı. Ең алғаш 2010 жылы Санкт-Петербург қаласында ұйымдастырылған шара бүгінде ірі қалаларда жиі өткізіліп тұрады. Бұл көрмеде кез келген суретші еркін тақырыпта өзінің туындысын көрермен назарына ұсынады. Тұрғындардың ұнатқан суретті сатып алуға мүмкіндігі бар. Сурет көрмесіне 10 шақты фотосуретшінің 100-ге жуық туындысы қойылды. Көрмеге келушілер өздеріне ұнаған суретке арнайы белгі жапсырады. Сол арқылы біз үздік туындыларды анықтаймыз. Аталған шара Қызылорда қаласында алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Алдағы уақытта акция географиясын ұлғайтып, Ресей, Беларусь, Украина фотосуретшілерін қатыстырғымыз келеді. Өңір табиғатын шабыттана түсіретін Андрей Тайгунов фотоаппаратты алғаш рет 10 жасында қолға алды. Арал теңізі мен Қарадауға дейін созылған аймақты шарлап, бар әсемдікті бейнелей білген фотосуретші мыңнан астам туындысымен мақтанады. Портрет, пейзаж жанрындағы суреттері интернет порталдар мен күнтізбе альбомдарды безендіруге қолданылып келеді. Бүгінгі көрмеге де суретші үздік еңбегін ұсынып отыр. Негізінен еңбектерімнің көбінде туған өлкеміздің әсем келбеті бедерленген. Сыр өңірінде табиғи көрікті жерлер баршылық. Аппараттың бейне іздегіш арқылы сұлулықты жазбай аңғаруға болады. Тек мүмкіндікті мүлт жібермеу қажет. Жас суретші Ғалымжан Еңсепбаевтың жұмыстары да көпшіліктің таңданысын туғызды. Ол өз туындыларына сүйіктісін арқау етеді екен. Шара барысында жас суретші қалыңдығына іңкәр сезімін білдірді. Қоршаған ортаның беймәлім тұстарын объектив назарына іліктіретін қырағы көз иелері ашық аспан астындағы фотокөрме олардың шабытын оятып, шеберлігін шыңдауға сеп болғанын айтады. Қамбар Бекенов, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда.